Ассалаумағалейкум достар, сіздермен блогер Марсель және достар, бұл ауылдағы өмір екінші серия достар. Өтініш, сіздер міне менің версиямды айтып кетейін сіздер үшін. Менің версиям бұл 1.16 210 және 53 достар. Өтініш, осы версияны ойнайтын адамдар болса, немесе ютуберлер қазір көріп атса, айтып кетейін. Өтініш, қалай осыда екі адамдық ойнайтынын айтып кетіңіздерші. Мен сосын барып қызықты досыммен қызықты видеолар шығаратын боламын достар. Сіздер айтсаңыздар, андай не, досыммен қызықты видеолар шығарам. Бірінші маған осыда қалай екі адамдық ойналатынын айтып кетіңіздерші достар, өтініш сіздерден. Мен соны егер біліп алсам, көп-көп рахмет достар, сіздерге көп рахмет айтатын едім. Сондықтан маған айтып кетіңіздерші. Және де соны маған айтсаңыздар, мен осы ауылдағы өмірді жалғасын шығара берем достар. Мына мен қойларым ғой. Кім жейді? Бірақ айтпақшы, бұлар ондай жемейді ғой. Сосын мен огородымды көрсетейін сіздерге. Достар, қазір ё-моё. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, міне мынау менің үйім, мынау қайсы, мынау, в общем, мынау менің үйім, және де бұның алдында менің бақшам. Бірақ сәбіз еккем негізі. Мен мынандай осындайлар таппаған үшін, сол үшін сәбіз еккем. Бірақ қазір тауып алдым біреуін. Егетін. Ой. Йо, достар, бұзып қойдым. Мына ішіне бүйтіп тастай салайық. Жинап отырып қой енді. Үстіп соған жинаймыз енді. Осы бақшама осы. Жолақшы. Тәтті достар. Сәбіз де негізі тәтті болады. Ой. Мен сәбіздерім қайда кетті? В общем, өзімде тұр екен ғой. Кешіріңіздер, қателесіп кеттім ғой. Ой. В общем, осыларды жинап алайық та қайтадан неғып қояйық енді. Қанша дегенмен өзімнің бақшам ғой. Егу керек, шаруасын істеу керек, в общем. Жартысын ағып қалдым. Ана жақта ето мен шошқаларым бар достар. Шошқаларыма сәбіз апаруым керек. Солар андай шошқаларым қайда кетті? Гали, мен шошқаларым көрдің ба? Анау тұр ғой, көзім көрме? Кән. Анау тұр екен ғой. Қайдан білейін достар? Шошқалар. Бүйтейік. Кетіңдер, кетіңдер. В общем, бүйтіп мына жақпен кіріп кетейік, әйтпесе есікті ашсақ болмай қалады. Бала туыңдар, бала туыңдар. О, бір бала туды. Көрмейді, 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 көрмейді. Достар, баланы өсір жүректі табумен. Бүйтейік. В общем, болды достар. Есік жауып қояйық. Үйіме қайтайын достар, мен енді. Мынау кімнің үйі тағы? Кіріп көрейік. Житель. Ой, кешір, житель. Не бересің? Пока. Достар, андай житель ұйықтап қалды. Енді мен ұйықтайын қазір, ё-моё. Мына мен мысығым ғой де. Артымдан қалмайды сол үшін. Енді ұйықтайын. Ой, кете менің үйім болды. Бар екен ана житель ше, менің үйіме келгенде жатып алған ғой. Жайғасып алыпты ғой. Күн шығып, күн, күн, күн шығып, күн шығып. Тауық, сен андайды білесің ба? Ой, ой, ой. Перо, перо дейтін, перо. Мына жақтағы житель қайда? Житель. Ей, не болды? Ештеңе болды. В общем, ақшаларымды. Ой, менде шаурма бар екен ғой. Шаурма жайықшы достар. Мені сенбесеңіздер, шаурма. Достар, Сіздермен болған блогер Марсель. Барлықтарыңызға пока. Менің жаңа, ой, ой, не дейтін еді, жаңалығымды ұмытпаңыздар. Ой, мына жақ кім алып қойған? В общем, мен огородым емес, әйтеуір мен огородым. Ей, мен огородым мынау екен. Сосын, достар, өтініш сіздерден, екі адамды қалай ойналатынын айтып кетіңіздерші. Пока, пока.